Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода Эксел оқулығының Workbook'ын түсіндіріп беретін боламын, яғни бізде 62-63 беттер. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп аламыз. Reading, яғни оқылым бөлімі. Exercise 1. Read the text and mark the sentences true or false. Яғни текст оқимыз және де true or false'ды белгілейміз. Sports day дейді. Текст асықпай оқып аламыз, мен сразу true or false'ды сендерге орындап беретін боламын. The students are in houses only sports day. Only on sports day. It's false. Everyone wears trainers. It's true. Students take part in athletics events. It's true. There are 3 people in each team in the 3-legged race. It's false. People often fall over in the 3-legged race. It's true. Winning a medal is the most important part of sports day. It's false. Then exercise 2, complete the sentences. Сөйлемдерді толықтыруымыз керек сөздермен. Sports day always happens in summer. Спорт күні үнемі жазда болады дейді. Students wear t-shirts that are the color of their house. Балалар үйлерінің түстерінде етіп футболка киеді дейді. The sack race is like a running race. If you drop your egg in the egg and the spoon race, you lose. Everyone loves sports days because it's so much fun to play sports with all your friends. Деп осылай сөйлемдерді аяқтаймыз. Келесі 63-ші бет, 3-ші жаттығу, exercise 3, listening. Тыңдалым. Choose a correct answer. Дұрыс жауапты белгіле дейді. What is Alan's favorite sport? Аланның сүйікті спорты қандай дейді. Яғни тыңдалымда айтқан болатын, оның сүйікті спорты теннис екен, C бөлімін белгілейміз. Екінші, what color t-shirt must Becky wear? Becky қандай түсті футболка киюі керек дейді. Ол the color red, қызыл түсті, иә. What time does hockey practice start on Tuesday? Хоккей жаттығуы қай сейсенбі күні сағат нешеде басталады дейді. Иә, жауабы B болады, сағат 4-те. What does Julia always win a medal for? Julia ол қай спорт түрінен үнемі медаль алады дейді. Яғни ол жүгіруден екен, иә, running, C болады. Where is Richard's favorite player from? Ричардтың сүйікті ойыншысы қай елден дейді. Иә, оның сүйікті ойыншысы Италиядан екен. C жауабы Italy болады. Келесі бізде 4-ші жаттығу, exercise 4, complete the sentences with the correct sports, then answer questions 5 about yourself. Яғни біз 4-еуіне 1-4 4-ке дейінгі суреттермен жауап береміз және 5-шісіне өзіміздің сүйікті спортымыз жайында жазатын боламыз. Бірінші, hello, my name is Jeff and I am 14. Сәлем, менің есімім Jeff және мен 14-темін дейді. My favorite sports are football and basketball. Яғни футбольный доп, баскетбольный доп. Екіншісі, hi, I'm Tony and I'm 12. Сәлем, мен Тониямын, мен 12-демін дейді. My favorite sport is badminton. Менің сүйікті спортым ол badminton дейді. Hello, we're Nadia and Eva and we were 15. Сәлем, біз Надия және Эвамыз және біз 15 жастамыз. Our favorite sports are tennis, water polo and gymnastics. Hello, my name is Greg. I'm 13 years old. My favorite sport is hockey. Сәлем, менің есімім Greg. Мен 13-темін және менің сүйікті спортым хоккей дейді. What is your favorite sport? My favorite sport is hockey. Деп мысал ретінде менің сүйікті спортым хоккей дедім. Мына жерде хоккейдің орнында өздерің сүйікті спорттарыңды өзгертсеңдер болады. Келесі 5-ші жаттығу, exercise 5, dictation. Listen and complete the note. Мына жерде біз толықтыруымыз керек. Day and time дейді. Яғни осы жерде не жазылып тұр, соны мына жерге жаза салсаңдар болады оқушылар. Оқушылар, осымен бүгінгі біздің сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.